Ассаламу алейкум, қадірменді телекөрермендер, өздеріңіз білесіздер, қазақ тілінің бағдарламасында біз үйдің сыртқы ішкі құрылыстарын, сәндеу жұмыстарын көрсетіп келеміз. Ал енді жаз шыққан кезде көпшілік адам өзінің ауласына түрлі жақсы дүниелерді жасауға тырысады, үйін сәндеуге тырысады. Ал енді бүгінгі бағдарламамызда үйіңіздің ауласына өзіңізге және балаларыңызға ыңғайлы болу үшін нені жасау керек? Міне, осы тақырыпта бүгінгі бағдарламамызда өрбітеміз. Ал енді осы кезекте ағаш бұйымдарын жасауда өзінің шеберлігімен танылып жүрген Ерлан деген бауырымыз бар. Міне, осы бауырымыздан үйдің ауласына балаларға арналған және өзімізге арналған қандай дүниелер жасауға болады? Міне, осыны өзінен сұрасақ. Енді ереке, жалпы жаңа тапшан деп жатамыз, балаларға бір ыңғайлы болу үшін ойын алаңдарын салуды кейде жоспарлаймыз, бірақ қалай жасау керек, нені жасау керек, қалай орнатсақ болады, көбіміз кейде ойланатын жағдайларға тап боламыз. Енді өзіңіз маман ретінде айтсаңыз. Шайшыл қазақ шай ішкенді жақсы көреді, отырып демалғанды жақсы көреді. Енді біріншіден айтсақ, осы сәке, тапшан, беседке деп атады, осыларды қойып жатсақ, және де жаңағыдай балаларымызға мынандай, міне көріп атсыздар, осындай жаңағыдай бала ойнайтын алаң, екі этажды алаң. Осыны орнатсақ та болады. Енді бұл айта кетсек, бұлардың енді ерекшеліктері де болады. Мысалы, ағаш өзі... Біз қазір көріп жүрміз ғой, көп қабатты үйлерде темірден жасалған осындай бір ойын алаңдары бар, иә? Бұл бірақ ағаш. Ағаш, енді бұл енді темір ойын алаңдары бар. Енді күннің ыстығында ыстық болады, күннің суығында суық болады. Енді ағаш өзі ағаш қой, шынайы болып тұрады. Бір көзге де жағымды, өзі де бір демалып тұрады, ағаштың өзі де бір пайдасы да бір. Бір өзіңіз келгенде осы жерде бір ерекше болған шығарсыз, ағаштың иісі адамды бір кәдімгідей көңілін көтеріп жайлы қылады. Енді қарап отырсаңыздар, бізде осы енді ерекшелігін ата кетейін, көп сөзді созбай-ақ. Бұл жерде мысалы біз бұл алаңда баланың өміріне, жаңағыдай бұлшықеттерінің қатаюына бұл жерде әсерлер көп. Өйткені бұның лестницада шығатын жері бар, баспалдақтармен, және де мынандай тауға шығатындай осындай бір әдейі, осындай бір ерекше, міне балалар, кішкентай жас балалар, 4-5 жастағы балалар өстіп ұстап, бүйтіп бір біріне осылай астынан жоғары қарай шыққанға да ыңғайлы болады. Әр жеріне өзі қарай бастап, әртүрлі тауға өрмелеп шыққандай мына жерге шығады. Иә, дәл осылай, міне былай. Бұлай әр жерден қойып отамыз. Енді бұл әлі өңделіп жатыр. Мынаның арасын әлі өңдейміз, бұлай кішкене тастар сияқты, ішін ойып. Ішін ойастар, мына жаққа қағастар. Иә, как будто бір тастарды ұстап шыққандай бір нендей әсер береді. Ол да бір баланың қызықтылығы, жаңағы қызығуы. Және де бұл енді әлі біткен жоқ, әлі де осындай жаңағыдай міне терезелері бар, әлі кішкене әңдейміз, өңдейміз, осылай қоямыз мына жерлеріне. Қағып өтеміз. Бір ертегідегі үйлер сияқты. Иә, бір ерекше бір не болады енді. Қосымша тағы бұның баспалдағы бар, тағы да үрмелейтін бір. Баспалдағы бар, сосын жаңада мына екі шетінен мынандай жаңадай жіптер болады, арқандар. Соған бетті өрмелеп шыққанға ол да бар. Ол да бәрі қойылады енді әлі біте берсін, сосын тағы да көрсетіп жатармыз. Сапасын түсіндіріп жатырмыз бұл жерде. Яғни екі түрлі ағаштан да жасаса болады. Жаңағыдай қарағай сасын ағашынан да, және де лиственница. Енді лиственница ағашымыз бізде кішкене жаңағыдай суға төзімді. Ал деген бұл жаңбыр су тиген сайын кішкене қатая береді. Суда тұрса бұл ағашымыз жаңағы көтеріліп кетеді, босап кетеді деген сөз. Иә, ондай. Енді сасыналарда бар, бірақ ондай мен айтпаймын оларды. Жаңағыдай сасынаның несі, качествосы дейді ғой, сапасы нашар деп айтпаймын. Олар да жақсы, олардың жаңағыдай бояғандарына, және де неше түрлі қазір лактар шығып жатыр ғой, андай водостойка дейді, су тартқызбайтын. Бірақ енді жағының жақсы жағынан лестница, бағасы жағынан да бұлар енді фирмаларда көбінесе миллионнан жоғарыда жасап жатады. Дәл осындайды миллионнан жоғары, жаңағыдай 900 мың теңге жасап жатады бұл жерде. Енді бізде одан кішкене арзандау, кішкене жаңағыдай осы халықтың қалталарына көтереді дегендей бағада жасап жатырмыз. Бұл жерде енді әрқалай 300 мың, 250, 350, 400 мың, енді әрқалай сапаларына қарай, үлкеніне, көлемдігіне қарап жасап жатырмыз. Енді осындай алаңдар жасаймыз, және де ар жақтағыдай бізде тағы да бір этажды тағы бір алаңдар бар. Енді ол да балалардың алаңы, иә? Мынау бір түрі, екінші түрін көрейік онда. Екінші түрін көрейік, жүріңіздер. Осы ғой? Иә, осы. Міне осындай жаңағыдай балалардың құм қойып ойнайтыны. Бұл да жаңағыдай енді басында бұл айтып жүрді, грибок деп. Бұл жаңағы ортада қойып бір несімен, дөңгелегімен. Енді бұл саңырауқұлақ сияқты. Иә, саңырауқұлақ сияқты ойнайтын балалардың. Бұның ішінде құм қойып, жаңағыдай осы аулаға осыны қойып балалар ойнағанға, және де осы да ішінде
шатырмен бастарынан күн өтпесін деген мақсатта осылай кішкене үлкендеу қылып. Бұл да сіз жағдай сұрақтар болатын жар, енді бұл төзімді емес пе, төзімді ма деген сияқты. Бұның ішінде құм толдыратын болсақ, енді бұның астында жаңағыдай өздері бір боялып өтеді де, жаңағыдай су өтпейтіндей. Енді ол құм болғаннан кейін тұра береді, балалар ойнайды, не қылады. Бұны үйдің ауласының қай жеріне орналастыруға болады? Енді жаңағыдай біз қойдық қой, жаңағыдай ойнайтын жаңағыдай балалардың алаңы. Соның жанына қойса болады. Енді бұл да бәрі бір жерде болған дұрыс қой, енді бәрін жан жақтан. Ішіне құм толтырылады, иә? Иә, құм толтырылады ішіне. Енді құм толтырудың да өзінің мақсаты бар ғой, енді. Дәрігерлеріміз айтып жатады, жаңағы балалардың ми қабілетін жақсартады, құммен ойнау керек дейді. Бұл да енді орнатсақ өте жақсы болады. Енді пайдалы, жақсы болады. Енді осы сіз айтқандай, жаңа дәрігерлердің пайдасы дегенде, ол қандай болса да бала өзінің балаларының жақсы дамығанын қалайды ғой. Сол сияқты осындай әрбір отбасыда, әрбір осы үйде есік алдыларында болған мен де қалаймын да. Өйткені әрбір бала еліміздің осындай елімде еңірейтін, жерімде күмірейтін азаматшалардың бірінен болған жақсы ғой. Е? Жақсы. Бұл қанша жылға шыдауы мүмкін сіздердің жасаған осы дүниелеріңіз? Енді біз жасағанда, шыдағанда енді 7-8 жылдарда тұрып жатқандар бар жасап кеткен. Уже осы мен әлгіңгіден шағым жоқ. Шағым жоқ әлгіңгіден. Тек жыл сайын бір сырлап қойса, бір өңдеу жұмыстарын жасап қойса жақсы болады. Енді жағдай болып жатады ғой, балалардың қолдарына жан тақ кіріп кететін жағдайлар, шегелдері, енді осылардың бәріне біз қадағалап қараймыз. Енді осындай төрт бұрыш ағаш болса, мысалы мынандай қырларын аламыз. Осы қырларын домалақтаймыз, мынандай қырларына, егер бүйтіп ойнап жүргенде қолдарына жантақ кіріп кетпес үшіндей. Сосын мынандай шегелердің мынандай жерін жауып тастаймыз былай міне, көрінбей әдемі болып көріну үшін. Көрдіңіздер ме? Мыналарды жауып сүрлеп, боялып, егеліп, сосын білінбей қалады. Білінбей қалады. Сол сияқты жаңағыдай осылардың бәріне қадағалап қарамаса, кішкентай балалар ойын балалары ғой, қолдарына кіріп кетуі бір жерін жүріп кетуі мүмкін. Жақсы. Енді жаңа өзіңіз екі қабаттысын көрсеттіңіз, енді бір қабатты үйді көрсетсеңіз, оның қандай ерекшелігі, артықшылығы бар? Болып жүріңіздер, жақсы. Жақсы. Ал мына үйшіктер әдемі екен, е? Иә, бұл енді бір қабатты алтеке көріп тұрғандарыңыздай өзіңіздің міне мынандай боялға боялмаған, боялған түрде де және де осындай қолайлы, ыңғайлы және де көлемі де үлкен емес. Әр өзінің бала ішінде, мысалы мынаның ішінде бір 5-6 бала ойнағандай осындай көлемде жасалған. Мынада 8-10 баладай жаңағыдай отырып көлеңкеде бастарынан күн өтпес үшін олардан бір өзімше бір аулада бір үйде өздерінің тұрғындары сияқты ойындар бар ғой, сол сияқты ойнап жатады. Осындай түрлері бар. Осындай. Бұның да бағалары жаңа өзіңіз айтқан шамада. Иә, бұлар енді кішкене кішілеу болғаннан кейін бұлар кішкене арзандау болады. Бұлар мысалы 200-ден 150-ден мысалы енді көлемдеріне қарай. Жаздың күні рахаттанып отырып, аяқты созып, арқаны кеңге салып, бір шай ішуге арналған тапшандар дейді ғой, бесекке деп қояды. Оларды айтып өтсеңіз, қонақшылық алып жүр ғой, қонақ келеді, кетеді. Сол кезде де біз есік алдымызда жаңағыдай тапшан, бесетке болса, таза ауада сабаласын. Иә, дәл айтқандай. Ол жерде енді біздің көлеміміз әрқалай болады. Мысалы 4-4, 8 қанатты қылып жасаймыз. Ол да бір қазақ үйдің бір несі сияқты, 8 қанатты жаңағыдай оюмен, қазақша оюмен сондай көлемде жасаймыз. Олардың да жаңағыдай бағасы өте қымбат та емес, арзан да емес, өзінің бағасына сай, сапасына бағасы да сай келеді. Және жаңағыдай тапшандар да жасап жатамыз. Ол жерде жаңағыдай кіршасы бар, шатыры жоқ, шатырымен де жасап жатамыз. 4 бұрышты, 8 қанатты жаңа айтып өткендей, осындайларды жасап жатамыз. Енді олардың сапасы қалай, қанша уақытқа дейін? Олардың да сапасы сол, біз осындай жаңағыдай осы балалар үйінде сүйгішігін жасағандай, олардың да сапаларын бір жаңағыдай 10 жылға және де ағаш қой, өйткені ол ағашқа біз қарап тұрмасақ, сырлап тұрмасақ, ол бәрібір өзі ескіреді. Және де ағаш болғандықтан кейін ол ағашта шіритін уақыты мерзімі болады. Сол үшін де бір ары қарай 10 жыл арасында да, ол да 10 жылда өте ұзақ уақыт, былай қарап тұрсаңыздар байқалмай, бірақ өтіп кетеді. Қазақша оюмен әдемілеп безендіресіздер. Енді ол жерде қазақша оюмен дегенде әркімнің өз адамның өзінің несі болады ғой, жаңағыдай талғамы болады да. Біз көрсетеміз, мысалы 4 бұрышты оюмен керек пе, оюсыз керек пе, ол да өзі талғайды, өзінің жаңағыдай есік алдының дизайны болады, жаңағыдай өзінің қарайды осындай жерге осындай болады деп, мысалы оюмен, оюсыз болады дегенде неше түрлісі бар енді. Жақсы. Міне қадірменді телекөрермендер, осы бағдарламамыздың барысында үйдің ауласына нені орната аламыз деген сұраққа жауап тапқан секілдіміз. Балалардың ойын алаңын және өзіңіздің рахаттанып отырып демалатын тапшаныңызды бесетке деп қояды, сондай
дүниенде жасауға болады екен. Қадір мен телекөрермендер, өзіңіздің аулаңызды қандай үлгіде сәндеуге де бар мүмкіндіктер бар екенін сіздерге дәлелдеді деп ойлаймыз. Келесі бағдарламамызда көріскенше аман, сау болыңыздар.